Шымкенттегі бұл мал базарына апта сайын 500-ге жуық ірі қара, 1000-ға тарта ұсақ және 600-ден астам жылқы малы әкелініп саудаланады екен. Өкіншісі, саудаға түсетін төрт түліктің арасында ұрлықы малда кездесетіндігі жасырын емес. Осыған орай мал иелері сақтық шарасын қарастырып, үй жануарларын бірделендіру қажет дейді мамандар. Паспорт талдас, құлағына сырға салады, сіздің фамилияңызбенен базаға ендіріп қояды. Болды, сіздің малдыңыз болып тұрады. Сіздің өзіңізден шығады, фамилияңыз бәрі, біз неғаған кезде. Сондықтан ұрлығы болмайды онда. Ал енді қазір сіздің ұрлығы болуы да мүмкін. Бұл жолғы базарға әкелген малдың талайының сырғасы және құжаты болмай шықты. Ондай жағдайда базар әкімшілігі мен ветеринар мамандар малдың тіркелмегендігін тексереді. Айтуларынша ондай төрт түлік көбінде алыпсатарларда болады. Сатқан адамды ма? Сала мамандарға айтуынша, төрт түліктің бірделендіріп құжат беру тегін, ал мал ұрлығына тосқауыл акциясы әлі бірай жалғасатын болады. Нұрлан Күдерұлы, Ильдар Жүнісханов, Ербол Махашев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.